Сәлем саған менің достым, мойынлайман мен алдыңда. Егер ертең таң атпаса, күл болады барлық мүлкі. Если не наступит завтра, нам стирать с любви исходник. Видно, так задумал автор наших планов на сегодня. Ертеңгі күн келмесе егер, если не наступит завтра. Ертеңгі күн келмесе егер. Егер ертең таң атпаса, аспан жерге құлап түссе, аярмыз бірге ұшуға, шексіз биік мұнарларға. Хочу быть оптимистом, только мой любимый спутник. Ты прости мне этот выстрел, если завтра не наступит. Если не наступит завтра. Ертеңгі күн келмесе егер, если не наступит завтра. Жылдар алдын Евразия материгі орайында кішкене көл пайда болды. Ол Арал теңіз еді. Уақытлар өтті, замандар өзгерді. Қаншадан қанша хүкімдарлар келіп кетті. Елдер, империялар алмасты. Теңіз болса, инсанлар тағдырын үнсіз бақылап бара берді. 20-шы ғасырда адамлар Арал теңізін судан жүдә етті. Оған құяр екі дария, Амударья менен Сырдарияны олар жерлерін суғару үшін бұрып алып кетті. Теңіз сусызлықтан һәм ықылымның өзгеруінен құрай басылады. Лекін Арал теңізі біретала набыт болмады. Өзбекстанда оның батыс бөлігі сақталып қалды. Бұл әжайып Питакарар көрнекіске ие ең үлкен көл. Құрған теңіз түбінде шөл пайда болды. Әзір ол жерді 80 тоғайлығына айландыру үшін мыңлаған адамлар минет етіп атыр. Қазіргі уақытта Бельгияның жартысына тең аймаққа тоғай отырғызылған. Арал теңізі хақында бүткіл дүния білуі тиіс. Іс-қарекетті бірлестіру мақсатында Арал бойы регионы үшін инсан қауіпсіздігі бойынша көп шерікті траст фонды шөлкемірестірілді. Бірлескен Мемлекеттер Шөлкемінің бас ассамблеясында Арал бойы регионына реформаларды бұдан былайдан нәтижелі әмелге асыру үшін системалы ұсынларды қолдану мүмкіндігін беретұғын арнаулы резолюция қабыл етілді. Енді теңіз жоқ, бірақ адамлар бар. Бұл 100 мыңдаған адамлар үшін жаңа үміт. Адамзат бұл таң қаларлық үлкені сақлап қалу үшін барлық мүмкіндіктерді іске қосу шарт. Теңіз қайтып келе ме? Бұны тек планетамыз біледі. Біз сіздерге арзу армаларымызды айтып бердік.
ал сіз нені арман етесіз?